ауру астан дейді қазақ қысқаша. Кестеге назар аударыңыз. Сарапшылардың зерттеуінше, адам ағзасына ең қауіпті тағам шұжық, сосиска екен. Одан кейін туралған ет, фарш, кефтиди, котлет, манты сияқты жартылай дайын фабрикаттар, өнімдер. Одан кейінгі қауіпті тағамдар тобы әртүрлі консервілер, әсіресе балық консервілері дейді. Таяуда қоғамдық денсаулық сақтау комитеті жүргізген тексерулер бұл тұжырымның негізсіз емес екенін тағы бір дәлелдеді. Өйткені мамандар дүкен сөрелерін ғана емес, сондағы тағамдарды өндірушілерді қоса тексеріпті. Нәтижесінде көптеген тағам құрамы таңбасына сай келмейтінін анықтаған. Сиыр етінен жасалды деген мантыдан шошқа еті, тефтеліден жылқы мен тауық еті табылды. Тіпті мына мұсылман шұжығы сиырдың емес тауықтың етінен, мына тартылған ет фарш жылқының еті. Мұндай тағамдарды әрине сатылымнан алып тастайды. Бірақ онымен тұтынушыны алдауды тоқтата ала ма? Өнім өндірушілердің адалдығына жету үшін не істеу керек? Сымбат Ғалымбекұлының сараптауы. Әлеуметтік желі арқылы тез таралған бұл видео талайды таң қалдырды. Сыртынан қарағанда кәдімгі жұмыртқадан аумайды, ал қозғасаңыз құдды бір темірге тартылған магниттей шошаңдап тұр. Білетіндер жұмыртқаның ішіне гел толтырылған дейді. Вот они пляшут, как эти, как Ванька в Станьке. Вот такие яйца. Город Усть-Каменогорск, Казахстан. Автордың айтуынша, Қытайда жасалған жасанды жұмыртқаны суға салып қайнатсаң, ішіндегі сұйықтық табиғи өнімге тән түстерге боялады мыс. Осы ақпараттың рас өтірігін анықтау үшін Алматыдағы базарлардың біріне бас сұқтық, бірақ сөреден әлгі резеңке жұмыртқаны таппадық. Алайда сатушылар видеоны көріпті. Олар енді шекер асып келетін тағамға аса сақтықпен қарайтынын айтады. Біз WhatsApp-тан резеңке жұмыртқаны, пластмас, күрішті көріп жатырмыз. Біз фирмамен договор түзгенбіз қаншама жылдардан бері. Егер де ол сапасы төмен болып, нашар болып шығып жатса, жауап береді фирма. Ауру астан дегенді қапелінде ұстаған Майрада ас атаулыны талғаммен таңдайтын болған. Әр өнімнің құрамын көзбен шолып шығып, сапасын саралауға тырысады. Тамақ жөнінен көп оланы ауруханаға түсіп жатырған адамдар бәрін естіп, содан кейін шында қорқып қалдық. Қай жерде дайындалған, қай кезде дайындалған білмейміз қой. Балдарын жейді, неше түрлі ауру содан пайда болады. Резинка құсаған, ойнан ішіндегі жел тоғының сықпыты мынау, Маңғыстауға да жетіпті. Еліміздің шығыс өңірінде саудаланды делінген күмәнді жұмыртқа батысқа да жетіптіміз. Кімнің түсіргені белгісіз, сол видеоны жан жаққа таратып жатқан көрінеді. Жалған жұмыртқа көрші қырғыз еліне де барыпты. Үшін айтсақ, мына резинка, жаңағы Қытай жасап отқан тұқымдар бізде осы уже жасалып отырады екен. Алайда еліміздің бас санитары Жандарбек Бекшин желідегі жұмыртқаның бізге келмегенін мәлімдеді. Видео таралған соң мамандар барлық базар мен сауда орындарын сүзіп шығыпты. Бірақ жұртты шошытқан жасанды табылған жоқ. Соңғы кезде қаптап кеткен фейк жаңалықтардың бірі екен. Бұл фейк, неге десеңіз, фейктің өздерінің қасиеттері бар. Міне, қол бар, сосын кадрдың артында дауыс шығып жатыр. Ешқандай реквизиттері жоқ. Сондықтан әрине бұл болмайтын нәрсе, неге десеңіз, силиконды кім жейді оны. Жалған жұмыртқаны жемесекте дүкен сөресі мен базарда самсап тұрған сапасы күмән тудыратын азық-түліктің бар екені рас. Бүгінде кейбір тамақ өндірушілер ұзын арқан кең тұсауға үйреніп алды. Қалтасын қампайтуды ғана ойлайтындар тағамның сапасына, денсаулыққа зиянды екеніне бас қатырмайды. Осы аптада жарияланған мына мәліметтер жұрттың жағасын ұстатты. Жақында қоғамдық денсаулық сақтау комитеті отандық өнімдерден сынама алып, аты дардай 5 кәсіпорынның құйтырқы әрекетін әшкере қылды. Шұжық, тұшпара, фарш жасайтын өндіріс ошақтарының жартылай дайын өнімдерінің құрамы мен сыртындағы жазуы бір-біріне сәйкес келмеген. Мына менің қолымда тұрған қалалы шұжық осындай зертханалық тексерістен кейін талапқа сай болмай шықты. Яғни бұл шұжықтың құрамы сиыр етінен жасалған деп тайға таңба басылғандай жазылып тұр, ал түптеп келгенде ол тауық етінен жасалғаны анықталды. Ал кәсіпорынның басшылығы бұл келеңсіз жайтқа қандай да бір түсініктеме беруден бас тартты. Қара тізімге іліккен 5 компанияның ішінен біреу ғана жасыратын ештеңеміз жоқ деп жауаптан жалтармады.
Мына өндіріс ошағында тұшпараның 17, мантының 4-тен аса түрі дайындалады. Сиыр, шошқа, қой, тауық етінен жылына 1500 тоннаға жуық жартылай дайын өнім дайындап, сатуға шығарады екен. Бірақ барлық өнім бір цехта дайындалады. Сондықтан шұжықтан шошқаның, тұшпарадан тауықтың ДНК-сы табылып жатса, таңғалуға болмайды. Мы не заявляем себя как. Біздің компания халал сертификатын алмаған, халықты алдаудан аулақпыз. Цехта технологиялық және санитарлық талаптар уақытылы орындалып, қондырғылар жиі тазарады. Біз өзімізде зерттеу жұмыстарына қыруар қаржы жұмсаймыз. Комитет біз мүлдем шығармайтын өнімдерді компаниямызға қосып жіберген. Бұл шешім атымызға нұқсан келтіреді. Кәсіпкерлер құзырлы мекемені түймедейді түйеде етіп көрсетіп шу шығарып жатыр деген пікірде. Өндіріс басшылары атқарған жұмысының нәтижесі осылай бағаланғанына налып отыр. Әйтсе де қоғамдық денсаулық сақтау комитетінің өкілдері азық-түлік сапасын қадағалау басты назарда екенін алға тартады. Мәселен, аталған комитет 2018 жылы 24,5 миллион теңге болатын 22,5 тонна қауіпті өнімді сатылымнан алыпты. Оның ішінде 5 тонна май, тоң май өнімдері, 3 тонна құс еті, 3 тонна сүт өнімдері, 845 келі ұн өнімдері, 229 келі шұжық және 712 келі балық өнімдері жойылыпты. Ережеге сай келмеген өнімнің 66,1% сырттан келген импорттық өнімдер, ал қалғаны отандық кәсіпкерлерге тиесілі. Дейтұрғанмен Қазақ тағамтану академиясына келіп, астың құрамын тексеретін тұтынушы көбейе бастады. Зертханадағы тынымсыз тіршілік сөзімізге дәлел. Мамандар азық-түліктің табиғи қалпынан алшақтап жасанды болуына, құрамына арзан қоспалардың қосылуы себеп болғанын айтады. Сондай азық-түлікке химиялық қоспаның мөлшерден тыс пайдалануы да кері әсерін тигізеді. Зерттей келе көбіне анықтаймыз біз генетикалық модифицирланған заттарды. Ол деген сөз заттың толық қалпын сақтап тұруына, ұзақ сақталуына көмектесетін әсері бар. Және ол адам денсаулығына өте зиян, рактың тууына және адамдардың ұрпақсыз қалуына әсерін тигізеді. Өткен жылдың өзінде отандық өндірушілерге 62 миллион теңгеден астам айыппұл салынған. Алайда бұдан айылын жиып жатқан жауапсыз кәсіпкерді көрмейсің. Сырттан келетін тағамды жіті тексеруден өткізетін зертхананың жоқтығы да жығылғанға жұдырық болып тұр. Сондықтан азық-түлік сатып алғанда ақшасына емес, алдымен сапасына мән берген жөн. Сымбат Ғалымбекұлы, Талап Балтабек, Қайрат Зиябеков, Аптап.